Фәәмину билләһ. Сөзді, мінезді, тағы да басқа қылықтарыңды қойыңдар да былай істеңдер дейді бізге. Фәәмину билләһ. Аллаға иман келтіріңдер дейді. Раббым, мен бойсұндым саған, мен сендім, сен хақсың, сенен келген нәрсенің бәрі хақ болды. Мойында дейді, кел дейді, өзің былай кел дейді. Ертең өлім сәтінде бәрібір мойындатады Алла Тағала. Солай мойындайды адам оны. Көрдіңіз бе? Бірақ ол мойындау көмектеспей қалады ол күні. Жаныңды алмай тұрып келу керекпіз. Осыны ислам дейді. Көрдің бе? Мұсылмандық деп осыны айтады. Раббым, міне мен келіп тұрмын деп. Міне, міне мен жүрегіммен саналы түрде әлі міне мен келдім деп кел дейді. Міне. Осылай Алла Тағала иман келтіріңдер. Бір, бұл менің хақым дейді. Екінші, уа расули. Сосын әлгі елшіге, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, Мұхаммед пайғамбарға, сол елшіге иман келтіріңдер.